жалпы өзім осы той бизнесімен айналысамын. Аха. Жалпы болашағы бар ма? Осы туралы сұрайын деп едім. Той бизнесінің? Иә. Енді менің билік күш қолымда баладан болатын болса, кешіріңіз. Егер президент келесі болатын, президент болатын болса, мен миллион подпис жинап алып келдім, апарып бергім келеді. Біріншісі мынандай айтқым келеді. Тиім салатын нәрселер. Бүкіл спорт, большой спорт, соның ішінде бокс, футбол, хоккей. Сонсыз біз өмір сүре аламыз, келісесіздер ме? Соның орнына, сонда кеткен ақшаның орнына бізге мал әкеп, сүтімізді өндіріп, біз қазір сүтті Қырғызстан мен Беларусьтен әкеп отырмыз. Етті бүкіл ресторандарда 90% ет Аргентина мен Бразилиядан келіп жатыр. Бұл бізге үлкен масқара. Қазақ ет пен сүтті шетелден әкеп жатқаны. Хоккей болмаса, футбол болмаса, бірін-бірін жағын сындырып жатқан боксерлер болмаса, қазақ күн көреді. Етсіз, сүтсіз күн көре алмаймыз. Сондықтан қазақтың етін өндіретін, сүтін өндіретін, аяқ киім тігетін, киім тігетін завод фабрикалар ашуға сол ақшаның бәрін жұмсайтын едім. Біріншісі. Екіншісі, бүкіл тойханаларды бір 5 жылға жапқызып тастайтын едім. Бүкіл тойханаларды. Одан кейін қалаулым сияқты, мынау қалаулым, одан кейін тағы немене, екезу, тағы бірден кетінген сайқы мазақтар бар ғой, тағы Шымкент шоу, солардың бәріне тиім салатын едім. Сайқы мазақ, шырылдауық шегіртке, шырылдап жүріп, ән салған, көгалды қуып, көлейттіп, өлеңмен жүріп жаздалған. Өмірдің күсі келе жатыр, алдымызда қыс келе жатыр, экономикалық бүкіл әлемде. Біз жыртың-жыртың ой, жыртың-жыртың сол немене. Бұл дарақылық тастау керек. Сенде жоқ қулық сұмдық тәсілайлы, жаратқанына жаралғанына іздемедің байлық пайда, жомарттық пен қонақжайлық сорың болып, сүйеуің қалар ма екен құммен сайда деп қайғырып, ана ақын өлең жазған. Соның кеселінен біздің 5 миллион қазақ қырылып кетті. Сондықтан ертең бала шағамыз дұрыс өмір сүретін болды десек, ойын тойды қойып қойып, қазір тірлікпен айналысу керек. Завод, фабрика, өндіріс, ауыл шаруашылығымен айналысу керек. Сондықтан кешіріңіз, мен қолдамаймын. Әрине бар, дарақы қазақ кредит алып алады да, той жасайды, ана 80% тамақты апарып мусорға тастайды, шырылдау шегіртке әншілерге апарып ақшаны төгеді, ұлы дала алқашы бар, басқасын шақырып алып. Сонымен әрбір әншіде 3 миллионнан 2 миллионнан подписчик. Тамағында ғана, олардың ақылы тамағында ғана, мына жерде ақыл жоқ. Қазақты әнші мен боксер құтқармайды, қазынаны олар толтырмайды. Қазақты құтқаратын ғалымдар, кәсіпкерлер.